Еуразиялық экономикалық одақ туралы келісім толыққанды іске асу үшін осы ұйымға мүше мемлекеттердің парламенттері 100-ден аса нормативті құқықтық актілер қабылдауы керек. Бұл туралы Сенат төрағасы Қасым Жомарт Тоқаев пен Ресей Федерациясы федералды жиналысы Федерация кеңесінің төрағасы Валентина Матвиенконың кездесуінде айтылды. Мәскеу қаласына жұмыс сапарымен барған еліміздің жоғарғы палата спикері өзінің ресейлік әріптесімен бірге екі жақты қарым-қатынастардың барысын талқылады. Әңгіме барысында Валентина Матвиенко Қазақстандағы ресейдің ең жақын әрі сенімді серіктесі, стратегиялық әріптесі деп атап өтті. Ол сонымен қатар жақында елімізде өткен сенат депутаттарының сайлауына жоғары баға берді. Қос төраға кездесуде алдағы уақытта заң шығарушы органдар арасындағы әріптестіктің маңызы арта түсетінін айтты. Өткен аптаның бейсенбі күні Қазақстан парламентінің жоғарғы палатасы Еуразиялық экономикалық одақ туралы келісімді бекітті. Бұл тарихи маңызы бар оқиға. Себебі 2015 жылдың 1 қаңтарынан бастап біз жаңа геоэкономикалық өмірге енеміз. Алдағы уақытта экономика саласындағы ынтымақтастығымыз одан әрі беки түседі. Соңғы кездері қос мемлекет арасындағы әріптестік атқарушы органдар тарапынан да парламенттер арасында да қарқынды дамып келеді. Осы айдың басында біздер үшін маңызды оқиға болды. Себебі парламенттеріміз Еуразиялық экономикалық одақ туралы келісімді ратификациялады. Енді осы келісімнің іске асуына заң шығарушы органдар ретінде депутаттар да атсалысуы керек.